Саламатсыз ба, құрметті оқырмандар? Бүгінгі жалпы біздің тақырып массаж туралы. Жалпы массаж балаға не үшін керек? Балаға ғана емес, үлкен адамдарға да керек. Жалпы массаждың түрлері көп болады. ДЦП, аутисттарға, немесе общий оздоровительный, тонирующий деген массаждың өте көп түрлері бар. Бүгін әміреде тонусын қарап отырсақ, тонусы өте бос, яғни ол гепатонус. Балада гипоксиясы бар, аяғы ұршықтары барлығы жақсы, міндетті түрде бірінші ұршыққа көңіл бөлетін боламыз. Екіншіден, баланың пупочный грыжасы, яғни балада ешқандай пупочный грыжа жоқ. Үшінші, баланың аяқ сызығын барлығын тексеріп қараймыз. Бізде әміреде сызықтарының барлығы ровно, яғни бізде ешқандай дисплазия жоқ. Омыртқасы 3 айында келген кезде бізде поза банана болған, но оның барлығы қалыпқа келді. Қазір кішкене кривошеямыз бар, сонымен жұмыс жасап жатырмыз. Массаж гепатонус балаларда, яғни ол ондай диагноздарда біз мышцаларды барлығын қалыпқа келтіруіміз керек. Өйткені баланың тонусын қалыпқа келтірмеген жағдайда балада жүріп бастаған кезде баланың аяғына, яғни нагрузка түседі. Сол кезде баланың аяғына массаж жасаған кезде тонусы қатаймаса, кальций, D3 витаминдер міндетті түрде ішу керек. Егер де кальций, D3 барлығын ішпесе, бала жүріп бастаған кезде не істейді? Яғни баланың аяғы қалай іш жаққа басса вальгус, сырт жаққа басса варус болып қисайып кетеді. Яғни ол жалпы айтқан кезде рахит. Сондықтан біз бүгін әміренің аяғын тонусын қалыпқа келтіріп, кривошеямен жұмыс жасаймыз. Көп ата-аналар сұрайды бізден, жалпы кривошея кете ма, кетпей ма, массажбен ол өтірік деген сияқты көп сұрақтар болып жатады біздерде. Өйткені баланың дене бұлшық еті сүйегі қатпайынша біз массажбен, яғни 1 жасқа дейін баланың барлық диагнозын реттей аламыз. Сондықтан ата-аналарға айтарым, кешікпей уақытында врачтарға барып, уақытында массажды алыңыздар. Массаж ол профилактика ретінде баланың тонусын қалыпқа келтіреміз, қан айналым жүйесін реттейміз. Балада гормональный сбойлар болады, соның барлығы қан айналым жүйесі арқылы ретке келіп отырады. Например, балаларда қазір көп кездесетін аурулардың бірі, ол яғни балада кислородный голодание, жалпы айтқан кезде гипоксия. Гипоксия дегеніміз балаға оттегінің жетіспеушілігі. Ондай жағдайда балаларға міндетті түрде массаж жасап береді. Именно ол кезде біз мойын омыртқаға, яғни орысша айтқанда шейно-воротниковый зонасына көбірек көңіл бөлуіміз керек. Сол кезде массаж жасағанда қан айналым жүйесімен рассасывать етіп барлығы кетіп қалады. Әміреде басында денесі өте бос болған, қазіргі таңда уже аяқтарымыздың бәрі қалыпқа келіп отыр. Тек қана кішкене кривошеямен реттеп жатырмыз. Әміре, қақабаттың. Тағы да қандай мағлұматтар берсек болады? Жалпы балаларды чекаптан өткізген дұрыс. Балаға массаж жасамас бұрын міндетті түрде біз невропатологқа, хирургқа баруына жібереміз. Невропатологтың назначениесі арқылы біз уже балаға қай жерде тонусы бар, қай жерде қандай проблемасы бар, сонымен жұмыс жасаймыз. Қазір біздерде көп кездесетін аурулардың бірі, гипоксияны көбісі ендемей жатады. Жылтуха, сары аурулар барлығы көп кездеседі. Соның барлығын реттемесе, яғни ол не болады? Ар жағы балада ДЦП, ЗПР, аутист, ЗМР, ЗРР деген диагноздар көп кездесіп жатыр. Соның барлығы осы гипоксия, киста, черепнойлардың барлығын емдемегеннің салдарынан болып жатыр. Профилактика ретінде жалпы балаларға ешқандай диагноз болмаса да 3 ай, 6 ай, 9 айда және 1 жаста 4 рет алуға міндеттісіздер. Не үшін? Өйткені 3 айда бала уже аунап бастау керек. 3 ай кезде баланың тонусын қалыпқа келтіріп, аунайтын жаттығуларды қосамыз. Ал 6 айлық кезде бала уже көбінесе еңбектеуге және де отыруға талпынып бастайды.
сол кезде не істейміз? Балаларға отыратын жаттығуларды, яғни моторный онтогенез деген тақырып бар. Оны білетін шығарсыздар. Оны келесі сілтемеде бұйырса үйрететін боламын. Әзірше мен қазір тонус жайында айтқаным дұрыс болар. Ал 9 айында балаға қандай жаттығулар жасаймыз? 9 айында баланың уже барлық тонустары қалыпқа келеді, уже еңбектеп отырады, уже жүруге әрекет жасайтын жаттығуларды қосатын боламыз. Әміре бізде уже 3-ші курс массажын алып жатыр. Бізде 1-ші курста келген кезде тонусы вообще ужасный болған. Мамаларына айтқанбыз, мойын дұрыстап ұстаңыздар деп, ол мен дұрыс тыңдамады. Қазір келіп тұр қайтадан кейс айтып, нормально басымызды. Ол кезде бізде көріп тұрғандарыңыздай гидромассаж бар. Гидромассаж ол не істейді? Көбісі массаж алайық па, гидромассаж алайық па деп көбісі сұрап жатады. Гидромассаждың да пайдасы өте зор. Например, ол су. Суға түскен кезде көбісі бассейнға беріп жатады, бірақ бассейннен қарағанда мен сіздерге предлагать етемін, что гидромассажда. Өйткені гидромассаж тек қана суға түсіп қана қоймай, баланың тонусының барлығын қалыпқа келтіріп, гипоксиясына да жақсы көмектеседі.